Қазгидромет мамандары мамыр айында Қазақстанның басым бөлігінде жауын-шашын нормадан төмен болады деген болжам жасады. Әсіресе Қызылорда облысында құрғақшылық болуы мүмкін. Өңірдегі Арал және Қазал аудандарында күн ысып, жұртты әбігерге салмақ. Ал елдің солтүстігі мен шығысында және оңтүстік-шығысында жауын нормаға жуық болады деп болжанып отыр. Жалпы топырақтың ылғал қорын ескерген синоптиктер мамыр айында жауын-шашын аз болғанымен еліміздің басым бөлігінде құрғақшылық болмайтынын хабарлады.